Бұл күні Бәйтерек ауылының орталығында да мерекенің лебі сезілді. Шағын ғана ауылдың тұрғындары Наурыз мейрамын бар сән салтанатымен тойлады. Көп жыл жырақта күн кешіп, мемлекет қолдауымен еліне оралған ағайындар ұлттық мерекені қалай атап өтті. Бәйтеректегі думанға тілшіміз Ақбөпе Таңырберген ортақтасып келді. Ауылдың қақ ортасында сегіз қанат қос киіз үй құрылған балашаға самаурын жағып, келін кепшік қазан ошақтың қамына кірісіп кеткен. Оюлы шапан камзолдарын киген ақсақалдар мен қариялар төс қағыстырып, жастарға баталарын беруде. Осылайша Бәйтерек ауылының тұрғындары ұлыстың ұлы мейрамы Наурызды тойлауды бастап кетті. Бәйтерек шетелде қанша жыл ғұмыр кешіп, ата жұртына оралған қазақтар шоғырланған ауыл. Көбі Ресей, Өзбекстан, Моңғолия, Әзербайжан мен Қырғызстан жерінен келген қандастарымыз. Бәрі де жұмылған жұдырықтай жиылып, ұлттық мейрамды бір адамдай атап өтуде. Бірі күйіз үйін берсе, келесілері үйді үйлерінен тұз күйіздері мен құрақ көрпелерін тасып, жер үстелдерін әкеліп құрып, ұлық мейрамды бар сән салтанатымен тойлауға тырысқан. 60 жыл енді Россияда тұрып, енді мында келіп елімізге, отанымызға, соған қуаныштымыз. Халқымызға зор денсаулық, аманшылық, бақ берсін. Ғұмыр жастар ұзақ болып, өмірлерін қуанышпен бір-біріне осы Наурызда кешірімді ұйымшылық, біршілік болып, сондай жақсылық тілейм. Наурыз мейрамы, көптен күткен мейрамымыз келіп, бәріміз қуаныштымыз. Бұл біздің жаңа жылымыз. Осы жаңа жылымыз елімізге, халқыма күн ұзарып, күлтегіннің көктасы еретін ұлық мерекені тойлауға ауылдың күллі тұрғыны жиылған. Өнерлілері сахнаға шығып әуелеген әндерін айтты. Үлкен кіші би билеп көңіл көтеруде. Солтүстіктің суық желінде елейтін түрлері жоқ. Жұрт алаңда концерт тамашалап жүргенде Балқия Қылышбаева немересін бесікке салу дәстүрін ұйымдастырды. Салт бойынша бесікті нағашы жұрт алып келеді. 60 жастағы Хабиба Әбдірахманова жиеніне жол жоралғысын көтеріп жеткен. Рәсімді орындауға ауыл үйдің үлгілі ұрпағы өсірген сыйлы әйелдері шақыртылды. Бірінші бесік жабдықтары түгенделіп, бәле жаладан сақтасын деген әріммен адыраспанмен аластады. Баланы бесікке бөлудің де оңай емес екеніне көз жеткіздік. Бұл дәстүрге қатысты түрлі ырымдар мен қызықты жоралғылар көп. Үлкендер көпшіліктің алдында мұндай көріністі әдейі жастар білсін деп ұйымдастырып отыр. Баланың бас жастығының астында пышақ болу керек. Бала тыныш ұйықтайды. Ішінде кітап болу керек, жастықтың астында қайшы болу керек. Оның не үшін? Бала білімді болсын, қайшылдай өткір болсын, тұмар тағады, балаға көз тимесін деген. Біздің бәйтеректегілер бесікке көп салады, бесік той жасап жатыр, бесік тойларға қатысып жүрміз. Өте қызықты бұл дәстүр. Кейін бөбектің бесігінің үстінен жеті жаға жабылады. Әкесіндей мықты, атасындай көреген, анасындай ақылды болсын деп жақындарының жеке заттары ілінеді. Кейін сәбиге бата беріліп, жұрт дастархан басына жайғасты. Салт дәстүрдің қаймағын бұзбай ұстанатын бәйтеректіктер Наурыз мейрамына орай ұлттық ойын түрлерін де көрсетті. Қыз жігіттер қыз қуудың кезегін күтіп жүргенде кішкентай палуандар күрестің қызығына кіріп кеткен. Бүгінде Бәйтеректе 1556 жан тұрады. 263-ші мемлекет жасаған мүмкіндік нұрлы көш бағдарламасын пайдаланып, туған жерге жетіп алған қандастарымызға тиесілі. Ақбөпе Таңырберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.